Армысыз ағайын, 24 кезет эфирде сіздермен мақатысадық. Бүгінгі тақырыбымыз шығыстағы су жағдайы. Осы уақытқа дейін республика бойынша 43,015 адам үйлеріне оралды су басқан жерлерден. Әзірге 6338 адам эвакуациялау пункттерінде қалып отыр. Жұмысқа 14,000-нан астам адам мен 1530 техника, 226 су айдау техникасы және 100 су көлігі, 6 ұшақ жұмылдырылды. Кешелі бүгін Шығыс Қазақстан облысында қатты жауын шашын салдарынан Бұқтырма және Кіші Үлбі өзендерінде су деңгейі көтерілді. Алтай және Глубокай аймақтарында төтенше жағдайлар департаменті, әскери бөлім және апаттар медициналық орталығының күштері мен құралдары тобы сонда жіберілді халықтың жағдайын білу үшін. Қазір әуеден бақылау жүргізілуде. Міне, әңгімемізді біз Шығыс Қазақстан облысынан бастаймын. Мен бүгінгі эфирге қонаққа мәжіліс депутаты, сол Шығыстан бір мандатты округтан бүкіл ауылды аралап бірден депутат болып сайланған кәсіпкер бір тараптан Ұлықбек Тумашевті шақырып отын. Қош келдіңіз. Бірден енді өз ауылыңыздың жағдайын айта берсеңіз болады. Амансыз ба? Рахмет шақырғандарыңызға. Енді біздің ауыл, біздің мынау Шығыс Қазақстанда өзі бұл тасқын қазіргі жағдайды айтып берсеңіз. Үш мәрте өтеді. Бірінші жағдай, біз мынау осыдан бір 15-20 күн бұрын даланы суы, бөктерлердің суы ағып, ол биыл өздеріңіз білесіз, қардың көлемі екі есе болды, жер тоң болды, сондықтан судың бәрі көрігіп тұрды. Мен мысал үшін өзім әріптесім Ерлан Саярбекіміз барып 4-5 күн жүріп, бүкіл анау Тарбағатай, Ақсуат, Зайсан, Күршім, Қатонқарай үлкендерін, Алтай бәрінің өңірлерін аралап өттік. Сол жерде көргеніміз су деген бұл телегей теңіз болып тұрды. Бірақ бұл жерде мен Шығыс Қазақстанның бір жақсылығын айтайын, біз жылда ол сол қауіп қатер бізде жылда болады ғой. Сондықтан бұл жылдары дайындалған мәселенің арқасында бір ауыл бір қора суға кеткен жоқ. Әр жерде су көп болды. Су өзіміз көзімен көрдік, бұл суды кейбір жерде жолды жыртып жіберді, кейбір жерде көпірлердің шетін алып кетті. Ондай жылдар өте көп болды, бірақ дайындықтың арқасында. Бүгін әкіммен сөйлестіңіз ғой, енді жағдай қалай дейді? Бүгін әкіммен сөйлестік, бүгін көрдіңіз ғой, екі күнде жаңбыр жауып тұр. Алтай таулары, Белкей дейді анау, Тарбағатай, барлық Сауыр, Сайқан тауларының бәрінде қар әлі 2 метр қар дейді ма? 2 метрге жуық қар жатыр әлі. Мына жаңбыр жауып, оны ерте бастаса, қазір мына Бұқтырма өзендері, Күршім, Нарын, Тұрғысын, Үлбі өзендері көтеріліп жатыр бүгін. Дайындық былай, дайындық бар жерде дайындық бар, барлық өзендердің шетінде дамбылар салынып жатыр. Күршім ауданында мысалы үшін әлі жұмыстар жүріп жатыр, дамбыларды Күршімнің екі жақ шетін жауып, басқа өзендердің бәрін. Үлбі өзенінде дайындық бар, Бұқтырма өзені баяғыдан біз оны жылдан жылға істеген, және айтып отырмын ғой, бұл жылдан жылға істеген еңбектің бүгін жемісін көріп отырмыз. Біздің бір ауылдың бір үйдің суға кетпеу себебі сол жылдағы істеген еңбектің себебі. Қазіргі жағдай дұрыс қой енді. Қазіргі жағдай дайындық. Сақадай сай отырмыз. Әрине жол жуған жерлер болды, айттық қой, көпірдің шетін жылған жерлер болды, және сел өтіп кеткен жер болды, анау опылжым болған жерлер болды. Оның бәрін бір екі күн ішінде мамандандырылған шаруашылықтар жылдам орнына келтіріп тұрбаларын қойып енді ол жерде жол берді, жол жүрді. Ұлықбек мырза, сөзіңіз аузыңызда. Сізбен бірге барған мәжіліс депутаты, журналист әріптесіміз десек болады, Ерлан Саярып айтқан еді. Осы Ұлыкенің өзін осы депутатқа дейінгі кәсіппен шұғылданды, сол облыс шығыс жол 600 миллион теңге шығарып, ешқандай айғай шусыз шығыста су болмағандай әсер берді. Әйтпесе мына солтүстік Ақтөбе, мынау Оралдағыдай су басу жағдайы, батыстағыдай ол жерде болды, бірақ бір азаматтың көмегі арқасында біз айқай шусыз ешқандай билікке назар аудармай, халықты тиктокта шуламай жаптық деп. Ол енді ол әрине бұл бір апта болдыңыздар ма, екі апта болдыңыздар ма? Бір аптадай болдық, біз соның бәрін аралап өттік көптеген аудандар. Мен айтайын деп отырмын, бұл жаңғыз ол шығыс жолында емес, бұл бүкіл әкімшіліктердің, әкімнің, облыс әкімінің, мынау аудан әкімдерінің, округтің әкімдерінің бәрінің баяғыдан істеп келе жатқан, жылдан жылға істеп келе жатқан жұмысы. Қайталап айтайын, біздің жақта жылда ол болатын жағдай, сондықтан ол дамбылар жәнегі отводной каналдар, олардың бәрі дайын тұрған, бірақ ана көпірлердің астынан мұздардың бәрін алып тасталған, бірақ топан суға қарсы тұруына емес. Биыл енді өздері көріп тұр, екі есе жарым қар жауды. Кейбір анау Марқакөл аудандарында, Қатонқарағай аудандарында 3 метрге дейін тұр, әлі күнге 2,5 метр қар жатыр. Ол мына жаңбыр, бұл жаңбырдың ең қиыны осы ғой. Күн жылғаннан емес, күннің көзінен емес, бұл жаңбырдан ана су ағатта, анау ол өзенде таудың басынан аққан кезде ол тоқтата алмайсың. Қатты өзенде Тұрғысын болсын, Күршім болсын, Нарын болсын, Бұқтырма тең болып, ол енді олар оның тасқын өтіге емес. Сондықтан оның бәрінің алдында қазір
алдынала дамбылар құрылған, бәрі дайын тұр, ойлайым бәрі жақсы болады деп. Мен ертең өзімде елге шығайын деп отырмын. Ертең шығасыз. Ертең шығамыз, барып сол аудандардың бәрін аралап өтемін, тағы да қарап шығамыз. Мүмкін ұшақ, мүмкін машинамен бәрімен қаралып, негізі машинамен барған дұрыс қой, бәрі жетіп көріп қайтамыз. Қалай дайындық екен? Енді Ұлықбек мырза, осы сөзіңізден байқалып отыр, адам жауапкершілік болу керек мысалға әр іске. Мысалға мына солтүстікте де былай қарасаңыз күнде дайындалып жатты, Оралда да, Ақтөбеде де сол әлсіздік па, ұйымдастырушылықтан ба, біраз үйлер суға кетіп қалды енді. Ал енді былай қарасаңыз қазақ жері үлкен ұланғайыр. Су керек, егінге керек, малға керек. Жалпы дамбыларды көбірек салса ол жерде жазда демалыс бір жағынан, балық аулауға болады. Керек нәрсе ғой енді. Өкінішсіз сол. Маған ана бір жас депутат әріптесім сұрайды. Ұлықбек аға, осы кеңес өкіметі кезінде осындайлар естімеп едік қой, неге олай болмады? Топан сулы болды, қар ондай болды, неге деп соны сұраған, мен оны түсіндіріп айтып ол жас жігітке. Себебі ол сол кезде себебімен айналысатын. Қазір біздің істеп жатқанымыз салдармен айналысып жатырмыз. Анау мөшекке қапқа құмды тиеп, ол анау ол тал қармағанмен бірдей олай болмау керек. Ол күзден басталу керек болатын. Күзден дамбыларды салып, оны 3 метр қылып, оның үстіне тас, ана скальник дейді ғой, тасты салып отырып, оны катокпен қаттап отырып, судың жағасын су жылда болатын жағдайды бәрі біледі. Жергілікті азаматтар біледі. Оны соны басып тастағанда бүгінгі күн мынандай анау мартышкин тұрт болмар еді. Мынау мартышкин тұрт дейді, мына ана мөшек деген бұл. Енді оны анау жағаға апарып, әлгі суға кеткен талғармайды дедім ғой, оны апарып тіреді, енді оны қайтадан алу керек. Одан бір тиын пайда жоқ. Бұл тек қана шығыннан басқа ештеңе жоқ. Ал енді бұның бәрі жауапкершілік деп айтамын мен. Бұл цикл 12 жылда бір қайталанатын цикл. Осыдан 2012 жылдағы осындай жағдай болған, қарған түсіп сулар кеткен. Бірақ мұндай емес енді. Енді ол кезде мына жаққа болған жоқ, біздің жақта қар қалды, шығыс жақта мысалы қарғалым болды, мына жақта енді биыл болып еді, міне көрдіңіз бе? Бірақ бір ақ жылға шыдай алмай қалды, қанша үкіметке шығын келді. Бұл не деген? Бұл бассыздық біріншіден, жауапкершілік. Осы күзден бастап дайындалғанда ана каналдарды, отводной каналдар және дамбылардың бәрін қайтадан көтеріп күзде дайындау керек болатын. Қатай тетіп оның бәрін катокпен, сонда ешқандай су да алмай еді, үйлер де кетіп береді. Ал енді қазір халықты жылатып отырмыз. Үкіметке шығын мынау. Енді неге ол біреулердің басы үшін біздің президент барып елден кешірім сұрау керек? Әркім өз орнында жұмыс істеп отыр. Өте дұрыс айтып отырсыз. Мына бір жамандықтан кейін бір жақсылық туады дейді ғой. Өйткені мына қазір біз айтуға мүмкіндік уақыт келді. Осы айту арқылы біз арылып мықты мамандардың келуін облыста басқаруына жол ашылып жатқан секілді. Өйткені мысалы қазіргі отырған әкімдер болсын, сол жіберген кемшіліктерін орнына қою керек. Жөндеу керек. Жөндей алмаса енді қызметтерінен кету керек шығар. Ал енді қарап отырсақ, мысалға соны істеуге болады ғой. Ұзақ жылдардан айтылмағандықтан бір әкім кетеді, екіншісі келеді, үйреніп қалады, мен отырғанша ештеңке болмайды деп өте береді ғой. Ал енді әр нәрсеге ұқыпты, осы айтудың арқасында, жариялықтың арқасында біз кемшіліктерімізді шығарып жатырмыз. Демек бәрі дұрыс болу керек деп ойлаймын. Бұл жерде біздің бұл тек қана бір күндік мәселесі емес, екі күн мәселесі емес. Бұл 30 бәлеме жылдары тұрақталған мәселе. Ол міне біз мысалы үшін кезінде совет кеңес өкіметі кезінде Қазақстанда екі жоғарғы институт болды. Таразда болды, Қызылордада болды, гидротехник дайындайтын, гидротехник прорабтарды суғаны екі техникум болды, біреуі Шымкентте, біреуі тағы бір жерде болды ау деймін. Соның бәрі қазір жоқ қой, маман жоқ. Біз мен ойлаймын кейде біз әлгі қазақтың әдетіне саламыз ба, бұл не деген сұмдық, ол болатын нәрсе болады ғой. Қазір дүние жүзінде мынау өздеріңіз білесіздер, мына бүкіл заты дұрыс адамдар, ақыл ойы дұрыс адамдар. Табиғат өзгеріп жатыр, бәрі өзгеріп жатыр. Жылынып жатыр. Айтып жатыр ғой, мына 20-шы ғасыр бұл судың, егер 20-шы ғасыр мынау су оттектерінің заманы болса, мұнайдан газдан басқа 21-шы ғасыр судың заманы болады. Сонымен қатар мынау біздің су жоқ дейміз, бірақ біздің елімізден 16 миллион куба километр су текке Сібірге кетіп жатыр ғой. Текке ғана кетіп жатыр. Оны Біріккен Ұлттар Ұйымы айтып жатыр. Әй, ұстап қалыңдар деп. Біз мысалы үшін Құдайдың берген жәнегі қасиетті қарын ұстап қала алмадық. Өйткені не себептен? Себебі біздің анау бұрын әрбір совхозда, әрбір ауылда өзінің тоғаны болатын. Плотинасы, дамбысы болатын. Онымен ауыл ана егін суғаратын, малды суғаратын. Ал енді қазір қараңызшы, сол бір екі трактордың жасай салатын дүниесі ғой. Иә, ол оны жылда оның ана астында қалған құмын ана ил дейді ғой, соны итеріп шығарып, тереңдетіп қойса, қазір келген судың бәрін ұстап тұруға болушы еді ғой. Біз қолымызда бар алтынды ағызып қоя бердік ана жаққа. Үйлеріміздің бәрін, шаруашылықтарымызды, бүкіл неміздің бәрін судың астына қалдырдық. Қанша шығын келтірдік. Осының бәрі бассыздық бұл.
Міне қазір жарайды, министрлік құрылды, ирригация және су министрлігі. А, е, су министрліктің қалай енді жұмыс істеп жатыр? Министр келеді, қалай көмектесіп жатыр? Су кодексі мәжілісте келді. Мен сол жұмыс тобының мүшесімін. Қарап жатырмыз. Ол шала су кодексі. Біз оны нақтылап жатырмыз қазір. Біздің мына жұмыс тобында тәжірибелі адамдар бар, депутаттар. Соның бәрін келтіріп қазір шикі, сезіп тұрғанша мамандардың жоқтығынан, ана дұрыс жасалмаған су кодексі, бізге әкелген жобасы ол түкке тұрмайды, біз оны қайтадан қарап жатырмыз. Сықтап жатырсыз. Сықтап, қазір оны жақлатып шығарамыз. Міне өзіңіз қарап шығыс деп отырсыз да, енді қараңыз, бізде, мақат бізді, мысалы үшін Ертіс өзені Қытайдан келеді, Іле өзені Қытайдан келеді, Талас өзені, Шу өзендері Қырғызстаннан келеді, Сырдария, Амудария келмейді, Сырдария Өзбекстаннан келеді дейік. Бізде мысалы үшін мына даже Ресей Федерациясы Ертіс өзені арқылы мысалы үшін конвенция бар, суды қалай пайдаланатынымызды. Қытай халық мемлекетімізде ешқандай конвенция жоқ. Осы жолы біздің төрағамыз, спикеріміз Ерлан Қошанов барып Қытайға барып, сол жерде Қытайдың спикерімен кездесіп қайтып, сол жерде осы мәселені көтерді. Трансшекаралық мына бізге өте керек нәрсе бүгінгі күні сол конвенция. Ертіс бойынша, Іле бойынша, қырғыз өз ағам, ініміз, туысқанымыз олармен келісерміз өзбекпен де. Бұл жерде болсын міне. Мына енді бізге тағы айта кетейін, міне Ертіс өзенінде бізде Ресей Федерациясымен конвенция бар. Сол конвенцияда бізге берілген судың біз 100%-ын, 50%-ын қолданып отырмыз ғой, соны сіз білесіз бе? Босқа 50%, енді 50% ғана оппа кетіп жатыр, сол тұсымызды мықты деп жатыр. Куба километр кетіп жатқанда енді. Куба километр қанша су көбейген? Мысалы үшін мен сізге айтайын, бізде мына бұқтырма су қоймасы кеңес кезінде істелді ғой. Оның негізі 40,000 куба километрге дейін су ұстай алады. Бүгінгі күнде міне 22 болған 26-ға жетті. Мына осы судың арқасында. Мына қазір таудың суы келіп, енді оның негізі ең оптималды 38 куба километр болса, ол керемет болады. Сонда міне 3 жыл бізде құрғақшылық болды, Ертістен су түсіп кетті. Жағалау 20-25. Ал енді осы судың міне көрдіңіз бе Құдайдың қасиеті қандай? Цикл қайталанады 12 жылда. Қазір биыл толады. Мына таудағы тұрған қар ана Ертіс өзенінде мұқтырма, Тұрғысын және Күршім, Нарын басқа өзендердің бәрі соны әкеп қойды, үлбі бәрі әкеп қойғанда ол қайтадан толады. Сондықтан ол электр энергиясын береді. Былтырғы жыл мысалы мен сізге айтайын, Павлодар облысында ана жайылымдарға су жетпей қалды. Сол себепті шөп шықпай қалды. Ол ана Аққулы бұрынғы Рибияжы, мына жақтағы Майский дейді қазір Көктөбе ауданы, Павлодардың бойында. Ол жерде мынандай керемет шөп шығады да сол жерге шауып, ол бүкіл Павлодар облысын жететін болды. Ал биыл өзіңіз қараңызшы, мына ақпан айында мал қырылды, жылқы малы әсіресе. Жаңбыр жауды, шөп болмады. Вот көрдіңіз бе? Бәрібірмен жұрт жеті ағайын дейді. Бәрі байланысты. Табиғат қазаққа беріп жатыр. Беріп жатыр. Біз қолдана алмаймыз. Соның тағы бір беріп жатқан мәселесін сізбен сұрайын дедім. Осы депутат болып келген кезде сіз мынау Қара Ертістің пайдалану экономикаға, президенттің өзі айтып отыр ғой, мынау бір 6 жылдан кейін экономикамызды 2 есе көтеру керек. Соған үлес қосатын жобаны сіз бұрынғы премьер-министрге үндеу жолдаған едіңіз. Мынау Ертістің арқылы сауда жолын жасау, кемелер ағысы көбею, жалпы жағасында көптеген жаңағы ауылды қоныстандыру, жұмысшыларды көбейту. Ондай жағдайда мысалға Ресейге баратын Қытайдың тауарлары бізден арқылы өтеді. Бұл деген тауардың бағасын бәленбай есе арзандатуға мүмкіндік береді. Бізден де мысалы қанша тауар, жолдарды ана үлкен КАМАЗ-дар бұзбайды, су арқылы өтеді. Осы жоба қалай болып жатыр? Енді мысалы үшін қазір осы жобаны қарастырып жатыр. Мынау бұл үшін не істеу керек? Бұрын бұл тоқтап қалғаны кеңес өкіметі кезінде 10-11 миллионға дейін жүк тасымалданатын Ертіс бойымен Ресейге қарай. Былтыр мен әдейі статистикалық данныйларды алдым, мәліметтер сон 1 миллионға жуық қана. Ойлаңыз, 10 есе төмен түсіп кеткен. Себебі бана нөмір шүрбі ГЕС салынған кезде, ода ГЕС салынды да шүлі салынбай қалды. Оны кейін ол мына біздің өзім мына Қазақстан кезінде салынды шу. Қазір 3 ГЕС, Бұқтырма да, Өскемен де, шүлбі де шүлізбен өткізіледі. Енді не керек? Енді біз ана сол 30 жылда тұрып қалған ана айналымдарда сол жерде құмтылып қалады ғой. Соның бәрін қазір земснаряд дейді, сонымен тазалап Ертістің түбін. Ол мүмкін ғой енді. Мүмкін. Қаншама жұмыс қол түседі, қанша триллиондар түседі бюджетке. Өте. Қазір ойлаңызшы, енді су мысалы үшін бір баржа, бүгінгі күнде бар баржалар 1600 тонна алады. Бір жайлап жүк машинасының ары кеткенде 25 тонна алады, солай емес пе? Ойлаңызшы, бір баржа ол өзіне ананша жүкті алып алып, анау Қара Ертістен тиеп алып, тоғыл дейді бізде, бұның приозерный. Содан алып, бүкіл мына немен өтіп,
опқа дейін апарып бүкіл Сібірді қамтамасыз етуге болады. Сонда біз қаншама қаражат табамыз. Мен кейде таң қаламын осы. Мен үнемі айтамын. Өз мұхитымызды өзіміз жасаймыз деуге болады. Әрине. Сол Ертіс арқылы ары қарай Қытайдан мұхитқа шығып кетуге болады. Әрине. Арзан біріншіден. Қазір мынандай жоспар бар. Ана Тоғылдан Майқапшағай кеденіне дейін 180 шақырым бар. Соған дейін темір жол салу жоспарланып жатыр. Яғни Тоғылды қайтадан қалпына келтіріп, Тоғылды сол жерде ғана ол жер логистикалық хаб болу керек. Складтар салып, сол жерге бәрін әкеп түсіргеннен кейін ары қарай ана баржаға тиетін де қазір 3000 тонналық баржалар бар. Ойлаңызшы, бір алған 3000 тонналық. Сол ана жолды да бұзбайды. Қандай экономика? Баға қалай түседі? Біз былай бап ана осы жерде қысқанда қысқа ғана жолдан Ресейдің ең қысқа жол сол ғана. Бізде мынау анау Харгостан шыққан, анау жақтан шыққан қай уақытта Қазақстан бүкіл анау Ресейдің Оралдан былай қарға. Иә. 70 миллион халық деген бүкіл халық қосында тұр ғой міне. Қазақстан арқылы тауар алады ғой. Вот солай ғой. Мысалы үшін мысалы мына бүкіл Сібірді біз Қытайдың товарымен ең қысқа жолмен, ең арзан жолмен қамтамасыз етуге жағдай бар. Ол үшін не керек? Ол үшін жақсы баржаларға заказ беру керек. Біздің Оралда мысалы үшін жасайтын анау кемер жасайтын нелер бар. Ресейден және земснарядтар мен тереңдетіп алу керек та. Ол ешқандай қиындық жоқ. Қытайдан келетін тауарлар бізге Гуанчжоу, Пекин арқылы анау кемеге тиеліп Санкт-Петербургке түсіп, сосын бізге келгенде сол ең арзан тауар деп есептелінеді. Ал егер мына Ертіспен тартсақ, онда біз экономиканың ортасына айналамыз ғой. Ана жақпен алғанша мына жерде бұл қан тамырына айналады. Логистиканың қан тамырына айналады. Біз ана мынау жол бар ғой, салынған Запад-Сібір, Қазақстан деген. Сол жолды біз керемет деп отырмыз. Ал мына одан да қысқа жол. Вот сіз экономика дегенде қатты қызып кетесіз, өзіңіздің енді сүйікті мамандығыңыз ғой. Мынау енді Қара Ертістің бойына бізге экономика өссе энергетика керек. Энергетика керек, ГЭС салу керек. Бүгінгіні ана Бакуде Әзербайжан, Өзбекстан, Қазақстан Каспий теңізі арқылы біріккен мысалға электр желісін салып жатыр жүйесін. Өйткені бізде жарық сөніп қалса Әзербайжан, Өзбекстаннан аламыз. Өзбекстан мен жаңағы Әзербайжанда қиын жағдайды өзі біз беріп жатамыз деген секілді. Қанша ГЭС салыну керек деп ойлайсыз мысалға осы Қара Ертісте? Мына Ертістің бойында совет кезінде негізі Шығыс Қазақстан 13 ГЭС салыну керек болатын жоспар бойынша. Жарайды, Ертістің бойында 7 ГЭС, ол ана Омскқа дейін. Біздің мына Қазақстанның өзіміз территориямызда мысал үшін бүгінгі біздің президент Катарға барып келісімшартқа қол қойып келді. Катар инвестиция жасап Семейдің бойынан қазір бір ГЭС салатын болып жатыр. Жобасы дайындалып жатыр. Ол өте керемет. Ол контррегулятор болады. Мына Шүлбінің контррегуляторы сол болады. Келесі ГЭСті анау Павлодардың бойына салсақ, біз суды өзіміз және кетіп жатқан Ресейге 100% қолдануға болады. Енді өзіңіз қараңызшы, мен қайталап айтайын. Астана бір 4-5 жылдан кейін былтыр жазда су тапшығы болды. Бүгін Астанада 1 400 000 адам тұрады. Ал енді кім кепіл береді 5 жылдан кейін 2 миллион? Болады 2 миллион. Урбанизация жүріп жатыр. Дала жазық өсіп жатыр. Дала жазық бала бүкіл жастар осында. Ертең біз су тапшылығы сондықтан біз соны қазір ойлап 2 ГЭС салсақ, қате 2 ГЭС салсақ және Семейдің балаларының бойында мына жаққа қарап өзімізге бұрып алсақ суымызды Қаныш Сәтбаев каналы канал уже қартейді адамша айтқанда. Оны жөндеу керек, оны тереңдету керек. Керек болса қасына екінші жолын салу керек. Сонда біз суға қиналмайтын боламыз. Астанамыз жай қалып иә алдын ала ойланып қанша мың ағаш салып жатырмыз, қаншама оның бәрі ертең су болмаса не болады? Оның бәрі адамдар не болады? Ойлаңызшы, ертең су ішетін дәретханаға бара алмайтын жағдайымыз болып қалады. Сондықтан бүгін ойламасақ, сол үшін біздің президентіміз мына су министрінің, ирригация министрі соның бәрін соның азаматтар сол және соны сайлаған азаматтар соның саналарынан жетіп соны қиындатса қазір. Ал енді сізде әріптестеріңіз парламентті қолдау жақсы ма? Қолдау жақсы түсінемін. Енді мәжілісті мысалы заң қабылдауға, мәселе шешуге қазір ықпалы бар ғой, президент сонша күш берді ғой енді. Енді біз айтып отырмыз, су кодексін қарап жатырмыз. Мен әдейі сол жұмыс тобына кірдім. Иә. Біз оны қазір нақтылап отырып, жақтап шығып, осы мәселенің бәрін саламыз оның ішіне. Мына судың бәрін, мына тоғандарды, мына платиналарды, мына қалай суды мынандай енді болдырмау керек бұл. Бұл сұмдық мынау. Бүкіл жарты Қазақстанда су насы қалып қойған. Жақсы жақсы сөйлеп жатырсыз енді. Бұның бәрі біз тікелей эфирде отырмыз. Мысалға қазір ғана Шығыстанда басқа жақтан звондап жатыр. Қалай Шығыстағы жағдай мысалға? Оған енді мынау республикадан көмек сұрайсыз ба? TikTok-та шулап кетті ғой бір заманда. Соны мен сұрап болайын дегенім мысалы кеше ғана қасиетті Медина қаласын белден су алып көліктерді ағызып әкетіп жатты, иә? Бірақ олар шулап жатқан жоқ, өзінің күшімен атқарып жатыр. Бізде де әр облыс өзінің күшімен осы мәселелерді шешуге қауқары бар ма қазіргі кезде? Енді Шығыс қазір шешіп отыр, басқаларды қалай? Енді былай ғой. Былай қарасаңыз, бүкіл республика шауып жатыр, шығын ғой енді. Оңтүстік болсын да, оңтүстік патша заманында анау
мирап деген болатын. Әрбір ауылда өзінің мына арықты қарайтын, арықты тереңдететін, суды бөліп беретін. Сол кезде анау ерте заманда соның қандай адамдар жұмыс істеген. Әр ауылдың, әр судың өзінің иесі болған. Соны қарап отыратын. Аталарымыз, бабаларымыз болған жоқ. Біз соған жете алмаймыз ғой. Қанша байлығымыз бар? Дұрыс айтасыз. Әрбір жергілікті атқарушы орган өзінің суын өзі ие болу керек. Ол өзінің шаруашылығына, ана мал шаруашылығына бәріне пайдалану керек. Туризмге депті. Қазір өзі қаншама объектілер салып жатыр ана Ертіс бойында. Иә. Жазда қаншама адам деп, мына бүкіл Ресей қазір ешқайда бара алмайды, сол бәрі Ертіс бойында ана Голубой залив дейді тағы басқа. Бәрі демалады. Бәрі деп демалады. Оның өзі ақша ғой. Жаз бойы сонда ғой. Әрбір тоған жасасаңыз оған келіп демалады. Ол өзі қосымша ақша түсіреді. Экономика. Балық жіберіңіз. Балық деген қазір бүгінде етпен бірдей бағасы. Мен кейде таңғаламын осылай қарап отырып бар ғой. Мына өзі алла, мына Құдай өзі берді. Құдайдың берген нәрсесін қолдана алмаймыз. Бірақ мына биылғы сын бұл өзі қажет болған секілді. Әрине. Мына ойлануға, мемлекет басшысы қойып отырған тапсырмаларды орындауға, мына кешегіні телеарналардың барлығы біз біргеміз деп телемарафон өткізді. Алдында осы 24 кезет біз отырған өткізген болатын. Осының бәрін халықтың бірігуге осы болған тасқын сулар халықты бірігуге, жұмылуға, бір-біріне алғаусыз алғысын айтуға, мейіріммен қарауға бастаған секілді. Бірақ екіншіден жауапкершілік. Жауапкершілік керек. Енді ақпан айында президентіміз үкіметтің кеңейтілген отырысын өткізді. Осы су мәселесі туралы. Осының бәрін айтты ғой. Суды қалай сақтау керек, сақтану қалай екен. Енді біз спорттық тілмен айтқанда бірінші таймда ұтылып қалдық. Мүмкін ол дұрыс айтты, дұрыс айтып отырсыз. Қазір бізге сабақ болады. Сабақ болсын мына жас әкімдерге, аудан әкімдеріне, облыс әкімдеріне бәрі. Олар енді адам болса, артында заты болса үйрену керек қой. Бүгін мынандай қиыншылық не керек оны? Адамды қинады, қаншаны әскерилерді, волонтерларды бәрін, ауылдың адамдары өздері шығып күрекпен анау. Ол бюджеттің шығындары ғой енді. Тегін жатқан бар ғой. Мартышкин тұрып болды орысша айтқанда. Ол тікке керек емес анау, бәрі ақ кетті анау. Соны енді көрді ғой. Енді қателік жасамауға адам бір қателесу керек шығар. Ұзақ жылдардағы мынау мысалға тоқмейілсу, мақтаныш, осының бәрі қажет емес екендігін, мынау жаңа конференцияларды өткізу, бәрі не керек ол? Бос жұмыс екендігін біз түсініп отырмыз. Қаншама мынау эксподан бастап қаншама жылдан жылға ақша шашамыз. Оны не керек ол? Біз елімізді, ауылымызды, жергілікті өзіміздің анау судан қорғай алмасақ, суымызды сақтай алмасақ, ең бірінші су иесі сөйлемей дейді, суында сұрау бар деген қазақ. Мақат мырза, солай болу керек. Егер біз ие болмаса кетсе, сол Сүлеймен патша су иесі сақинасы болған екен. Бәрі де өтеді деп. Бұл да өтеді. Өтеді. Жақсылық нәрсе керек. Мына су басқан жерлерді бақылап отырды қой, қарасақ мысалы халықтың тұрмысы біршама жақсы болған. Қандай әдемі-әдемі үйлер, қандай бір керемет жиһаздары бар адамдардың. Адамдар өздері тұрмыстарын жақсартуға ұмтылған. Ендігі сәтте бұдан да жақсартуға бел байлау керек секілді. Әрине. Бұл сабақ болсын адамдарға да біріншіден. Екіншіден, билікке де, әсіресе атқарушы, жергілікті атқарушы билікке. Ол жерде жас жігіттер көпшілік қазір қарап отырсаң, мына аудан облыс басшылары да жас бал, жас азаматтар. Олар үйреніп осыдан бастап бір сабақ алса, одан кейін мұндай жағдай болмайды деймін. Басқа тимей адам түсінбейді. Бұл басқа өте жақсы дейді мынау. Бұл Құдайдың берген сабағы болды. Енді ондайға жібермейміз. Енді бұндай әлемнің бәрінде болып отырады. Осы 2-3 жыл бұрын Германияда Ар деген өзен тасып 180 адам қайтыс болып кеткен. Соған Германия үкіметінің шығарған мысалы сол тасқынға байланысты шыққан шығын 10 миллиард евро. Соның 3 миллиардын мемлекет мойнына алған, ана 7 миллиард сақтандыру компаниясының. Тіпті кейбір адамдар мысалға өздерінің үйлері үшін 1 миллион евро және сақтандыру компаниясын алған. Осындай бір өркениетті бір дүниелерді енгізсе, әлгі сақтандыру компаниялары ондай жағдайды, ондай шығынға ұшырамас үшін әкімдерді жауапкершілікке тартады ғой билікті. Бұл бірін-бірі бақылауға бастайтын нәрсе секілді. Мәжіліс соған қалай қарап отыр? Өте дұрыс, өте дұрыс, Мақат мырза. Бұл дегеніңіз айтып отырғаныңыз бұл мәдениет. Бұл шетелдерде дамыған мәдениет. Бізде әлі дамыған жоқ. Біз тек қана автокөліктен басқа көлікті ғана сақтандырамыз, ол амалсыздан. Ал егер үйді, мүлігіңді сақтандырсаң мысалы үшін, ол бізде ол мәдениет дамымаған. Біз оған келеміз. Адамдар мысалы үшін, егер сенің үйің жақсы болса, неге сақтандырмасқа? Қауіп жағдайдан, табиғи жағдайдан ешкім ол бір құдайдың ісі. Сондықтан біз осы мәдениетті көтеріп, қазір сақтандыру компаниялары осындай қазір мынау
жұмыстарды жүргізе бастау керек. Үйді сақтау, мүлік сақтау деген. Бұны айтып отырғаным бұл адамдардың да жауапкершілігін, биліктің де жауапкершілігін арттырады. Өйткені адам жауапкерлік болсын, ол жерге үй салмау керек. Билік ол жерден тұрғын үй салуға рұқсат бермеу керек. Сақтандыру компаниясы соны бақылауы керек. Көрдіңіз ғой енді. Үкіметке шығын келмеу керек қой. Иә. Неге біз үкіметке шығын келтіреміз? Шығын жасамайды. Бәрі бақылауда болады. Мынау қазіргі айтылып отырған мемлекеттік бағдарлама сол ғой енді. Әділетті Қазақстанды құру, жаңа Қазақстанның жолы. Енді қолымыз соза бермей, өзімізді қимылдауымыз керек қой. Әр адам өзінің мүлкін өзі қорғау керек қой. Өз малын, өз мүлкін ойлау керек қой мысалы үшін. Енді ана аштан қырылып жатыр дейді. Біреу оған шөп әкеп беру керек, жем әкеп беру керек па? Ей, ананша мал ұстайсың, 100 мал ұстасаң, сен оның 10 сат та, сол жемін шөбін неге сатып алмайсың, әкем ау? Дайындалмайсың, елдің бәрі дайындалған сен. Болды ма? Айта беріңіз, иә. Осындай жағдайлар мен енді. Оның бәрі кейде өзімізге де байланысты. Үнемі қол соза беруге болмайды. Бер маған, бер маған. Рахмет сізге, Ұлықбек Тұмаршынов болды біздің эфирімізге. Міне көрдіңіздер, қадірлі азаматтар, егер де жауапкершілігі бар адамдар осы әрбір іске төтеннен келген дайын болса, онда шығындар алапат болмайды. Ол сәл-сәл болуы мүмкін енді. Сондықтан да біз осы үлкен тасқын судың әсерінен болған жағдайларда алдағы уақытта дайын болып, жақсы болып, әрбір сынақ болашаққа сабақ дейді ғой. Сол сабақтан жақсы өтейік, гүлденейік, көркейейік. Келесі кездескенше. Рахмет.